Бүгін облыстық кітапханадағы Айна галереясының 25 жылдық мерейтойына арналған көрме өтті. Толығырақ тілшіміз әңгімелейді. Сурет өнері өнер атаулының ішіндегі көркемде бейнелі руханият қазынасы. Бұл орта көптеген шығармашыл жандардың алғашқы ортасы десекте болады. Галереяда әртүрлі техникада салынған түрлі суреттер бар. Тіпті әлемде алғаш рет Гризайл техникасында салынған Неманевичи студиясының сурет көрмесі де осында ашылған. 25 жыл бұрын мында облыстық кітапханада Андрей Оразбаев деген жас суретшімен кездесу өтті, шығармашылық кездесу. Оның суреттері көрмеге қойылды. Содан бастап, өзіміздің оқырмандарымыз осындай тілек білдіріп, кітапханада осындай кездесулер болса, осындай көрмелер өткізілсе деп. Содан бері бізде облыстық кітапханада Айна деп атын қойып, жеке галерея ашылды. Сол 25 жыл бойы мында 100-ден аса көрме өткізілді. Бүгін 40-қа жақын картина, сурет қойылды, 20-ға жақын фото жұмыстар қойылды. Мерейтойлық көрмеге келуші қонақтар фотокөрмені ғана тамашылап қоймай, өз қиялынан туындаған бейнелерді салуға мүмкіндік алды. Әсіресе мына экранда құммен сурет салу өнері көпшіліктің көңілінен шықты. Үлкен мереке болып отыр, мынау Торайғыров атындағы кітапханада. Осы кітапхананың Айна галереясы бар, 25 жыл болды. Көптен өнер саласында сурет сап, сабақ беріп жүрген суретшілердің, ұстаздардың үлкен көрмелерін өткізіп тұрады. Біріншіден айтайын деген, осы Сұлтанмахмұт Торайғыров атындағы ұжымға үлкен ризашылығын білдірейін деп тұрмын. Көп деген суретшілерді білем, осы Айна. Мынаның ішінде мысалы Фредлин Евгений, Қазақстан суретшілерінің мүшесі Зура Асылғазина, біздің ұжымның өзім білетін суретшілер. Осылай жалғаса берсін Айна галереясына. Енді жыл сайын тамаша осындай көрмелерді ұйымдастыруға тілек білдіремін. Қала тұрғындары аталмыш көрмені қаңтар айының 17-сіне дейін тамашалай алады. Қымбат Садық, Арман Якупов, Ертіс ақпарат.